Туған күніңмен шығармасы бірінші бөлімді ойнайық. Енді бұл жерде шертіп ойнаймыз, яғни астыңғы шекке бас бармақты былай қойып қоямыз. Осылай төмен шертіп отыратын боламыз. Қағыстың бәрі төмен бірінші бөлімде. Бірінші жол. Ашық шертеміз, ашық екінші рет шертеміз. Бірінші нүкте, бірінші саусақ, ашамыз, екінші нүкте, төртінші перне. Бірінші жолды қайталап қосып ойнайық. Екінші жол. Ашық шертеміз, ашық шертеміз, бірінші нүкте, ашық шертеміз. Енді төртінші саусағымыз үшінші нүктеге барады. Төмен және екінші нүктеге төмен шертеміз тағы да. Екінші жолды қосып ойнаймыз. Үшінші жол. Үшінші жолда біз қазір бесінші нүктеге саусағымызды дайындаймыз. Бірінші екі рет ашық, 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 бесінші нүкте, тоғызыншы перне, екінші нүкте, төртінші перне, бірінші нүкте. Қосып ойнаймыз. Және төртінші жол, соңғы жол. Төртінші нүкте, төртінші нүкте, тоғызыншы перне, екінші нүкте, үшінші нүкте және екінші нүктенің астында үстінде басып, енді екі шекті бірге ұрамыз. Қосып ойнаған кезде жалпы төрт жолды қосып ойнаймыз. Бұл бізде туған күніңмен шығармасының бірінші бөлімі.